Бұл ел Қазақстанның теңіздегі көршісі. Екі елді Каспий теңізі бөліп тұрса да, тілі, тарихы мен дәстүрі біріктіреді. Бұл оңтүстік Кавказдағы 10 миллион тұрғыны бар ең ірі Әзірбайжан елі. Қазақстан мен Әзірбайжан арасында визасыз тәртіп орнаған. Бұл екі елдің өзара сеніміне үлес қосып қана қоймай, сонымен бірге үлкен экономикалық мүмкіндіктер береді. Бакуге сапарымызды Астанадағы Әзірбайжан елшілігінен бастағанды жөн көрдік. Рашат Эйнаддиноғлы, сәлеметсіз бе? Разрешили нам встретиться с вами в преддверии нашего визита в Азербайджан. Сәлеметсіз бе, әйгерім? Біздің елшілікке қош келдіңіз. Я бы хотела первый вопрос вам задать, скажите. Рахмет, бірінші сұрағым. Біз Әзірбайжанға сапар шегейін деп жатырмыз. Неге дайын болуымыз керек? Сразу по прилету в аэропорт. Вы попадете в дружескую, братскую страну. Я уверен, что для себя... Сіздер бауырлас елге барасыз. Сіздер үшін бұл ел қызықты болатынына сенімдімін. Біздің ортақ түркі тамырымыз, генетикалық ортақтық, ортақ дәстүр мен әдет ғұрыптарымыз бар. Сол үшін қазақстандық туристер, журналистер мен меймандар үшін Әзірбайжан өте қолайлы ел. Ал Әзірбайжанға паромен Каспий теңіз арқылы жетуге болады. Дегенмен біз ең қысқа жолды таңдауды шештік. Оның үстіне әуе рейстері жүйелі түрде ұшады. Ұшақтар тек Астанадан емес, сонымен бірге Алматы мен Ақтаудан да аттанады. Ұшу уақыты 1,5 сағаттан 3,5 сағатқа жалғасады. Бакуде күннің тұрақты серігі бұл жел. Өйткені қала Апшерон түбегінің оңтүстігіндегі таудың баурайында орналасқан және барлық желге ашық. Дегенмен бұл жағдай тұрғындардың мінез құлқына еш әсер етпей, олардың қонақ жайлылығын кемітпейді. Әзірбайжанға бірер күнге келген қазақстандықтарға тіркелу қажет емес. Ал егер сіз 30 күннен артық уақытқа тоқтауды шешсеңіз, сәйкес құжаттарды өткізу қажет. Мұны Асан арнайы қызметінің сайтында онлайн жасауға болады. Асан визасы Әзірбайжан президентінің электронды визаларды беру процедурасын жеңілдету және Асан визасы жүйесін құру туралы жарлығымен 2017 жылдың 10 қаңтарында іске қосылды. 800 мыңнан астам Асан визасы Әзірбайжанға сапар шегуге ниет білдірген шетелдіктерге берілді. Яғни бұл тек туризмнің дамуына емес, сонымен бірге іскерлік байланыстардың кеңеюіне де ықпал етті. Асан қызметі бұл виза алу ғана емес, сонымен бірге өзге де мемлекеттік қызмет көрсетулер орталығы. Қазақстандағы халыққа қызмет көрсету орталықтарының әзербайжандық прототипі. Асан орталықтарының қызметі жеделдік пен ашықтық қағидаларына негізделген. Бүгінде тұрғындарға 300-ден астам қызмет түрі көрсетіледі. Асан қызмет мәркезлерінің жаратылмасындағы басшылық мақсаттардан бірі мәс коррупцияға қарсы мүбаризадыр. Асан қызметі. Яғни, Асан қызметін құру мақсаты бұл сыбайлас жемқорлықпен күрес. Азаматтарға көрсетілетін қызметтерге көңіл толушылық деңгейі 98%-дан бастап 100%-ға жетіп жатады. Себебі біздің қызметке жүгінетін азаматтар өз қалтасынан ақшаны ешкімге бермейді. Барлық ақша кассаға төленеді. Клиент пен мемлекеттік орган қызметкері арасында ақша айналмайды. Бұл процедуралар тек банктердің көмегімен жүзеге асырылады. Сыбайлас жемқорлыққа мүлдем жол жоқ. Егер сіз Әзірбайжанға ұзақ уақытқа келсеңіз, тіптен мұнда пайда тапқыңыз келсе, барлық есік ашық. Мұнда кәсіпкерлік құпталады. Мысал ретінде отандасымыз қарағандылық Жанат Жүнісовті айтуға болады. Ол алғаш рет Бакуге 2014 жылы келді. 3 жылдан астам уақыт бойы мұндағы көп қабатты үйлерге домофондар орнатып жүр. Дәл осындай домофондар Қазақстандағы әр үйде бар. Ал Әзірбайжанда бұл қызмет түрі енді дамып келеді. Тіпті табысты. Айта кету керек, Жанатқа кәсіп ашуға Асан орталығы көмектесті. Я доволен их службой Асан Хидмет, да? Допустим, ты заходишь туда, видишь, что ты иностранец, тебе подходит волонтер, скорее всего, и проводит в отдельное окошко. Асан Хидметтің қызмет көрсетуіне менің көңілім толады. Сенің шетелдік екеніңді көрген кезде еріктілердің біреуі келіп жеке терезеге апарады. Яғни процедура өте жеңілдетілген. Фирма ашуда, төлем жасауда жылдам. Жарты сағат ішінде фирма ашуға құжатты тапсыра аласың. Ну давайте я вам скажу подъездов. Около 500 подъездов. Это около 10 тысяч абонентов. То есть дома не заселенные, есть еще в перспективе, где то есть, устанавливать, работать.
Біз қазір шамамен 500-дей кіреберіске, шамамен 10 мыңдай абонентке қызмет көрсетеміз. Яғни адам әлі қоныстанбағандары да бар. Болашақта оларға да орнатамыз. Жұмыс өте көп. Серіктестеріміз бізден құрал жабдық сатып алады. Қазақстанда үйлердің 90%-на домофон орнатылған. Ал мұнда 50%-ында бар. Здесь же нет. 50% однозначно. Әзербайжанда кәсіпті дамытуға үлкен мүмкіндіктер бар екеніне тағы да бір қазақстандық Гүлнар Қасымова да куә болды. Ол бірнеше жыл бұрын әкесінің туған жері Бакуге көшіп келді. Біраз уақыттан кейін Әзербайжанда өзінің сүйікті тағамы суши жеткізу қызметінің аз дамығанына көзі жетті. Гүлнар өз ісін үйіндегі асханасынан бастаса, енді шағын мейрамхана ашуға дайындалып жатыр. Мейрамханалар, дәмханалар бар, ал суши жеткізу қызметі жоқ. Адамдар қазір үйде теледидар алдында отырып, ауа райы нашар болса, тағамға үйге тапсырыс бергенді қалайды. Кейде үйге келгенде тамақ болмайды. Ең тиімдісі үйге тамаққа тапсырыс беру. Менің жоғары заңгерлік білімім бар. Өз мамандығым бойынша жұмыс іздедім. Бірақ мені жұмысқа алмағандарына қуанамын. Менің туған сіңілім Мәскеуде тұрады. Мен оған мында кел, екеуміз бірдеңе ойластырып, өз ісімізді ашамыз дедім. Мұнда мүмкіндіктер өте көп. Баку жаңа ғана дамып келе жатыр. Туристер де шетелден келе бастады. 10 миллион тұрғыны бар Әзербайжан экономикалық жағынан жақсы дамыған. Тұтынушылардың сатып алу қабілеті де жоғары. Сол себепті жыл сайын қазақстандық кәсіпкерлер әзербайжандық нарыққа көптеп келе бастады. Әрине, әр ел өзіне шетелдік инвесторларды тартуға көп көңіл бөледі. Сандарға қарайтын болсақ, 20 жылда Әзербайжан экономикасына 250 миллиард доллар инвестиция құйылды. Біздер шетелдік, соның ішінде Қазақстаннан инвестицияның келуіне мүдделіміз. Қазақстандық инвестор Әзербайжанда ыңғайлы сезіну үшін қолдан келгеннің барлығын жасаймыз. Біздің елшіліктің қызметтерінің бірі осыған бағытталған. Каспий теңізі жағалауында кәсібін дамытып жатқандар тек қазақстандықтар ғана емес. Әзербайжандықтардың капиталы қазақстандық жобаларға да құйылып жатыр. Бакуде біз табысты әрі беделді кәсіпкер инвестормен кездестік. Өз елінде тұрғын үй кешендері, жолдарды сала отырып, Рафат Алиев географияны кеңейту қажет деп шешті. Қазақстанның құрылыс нарығына ол 2006 жылы келді. Соңғы жобаларының бірі Құрық портындағы логистикалық терминал құрылысы. Сегодня Азербайджан воплотил в жизнь проект Баку-Тбилиси-Карс, и для нас очень важно увеличить грузопотоки. Сегодня есть много. Бүгінде Азербайджан Баку-Тбилиси-Карс жобасын жүзеге асырды, және біз үшін жүк ағымдарын үлкейткен маңызды. Бүгінде бұл жобада қиындықтар көп. Біз өз жағымыздан логистикалық терминалды Қазақстаннан жүретін жүктің Қытайдан темір жол арқылы Түркияға, одан Еуропаға баратында етіп дайындауға тырысамыз. Азербайджан в пакете по этой железной дороге будет идти в Турцию, оттуда в Европу. Вот это наша задача подготовиться к приему этих грузов. Мұны бір жағынан Жібек жолы ежелгі жобасы деп айтуға болады. Және ол бүгінде өзектілігін жоғалтқан жоқ. Біз логистика, коммуникацияны дамытуға жеттілігіне куә болып отырмыз. Являемся свидетелями вот именно необходимости развития логистики, коммуникации. Я думаю, за этим и будущее. Қазақстанда әзербайжандық капиталы бар 700-ден астам компания жұмыс істейді. Олардың көбі еліміздің батысында, Каспий теңізі жанында шоғырланған. Қазақстан мен Әзербайжан ынтымақтастығының басты бағыты транзиттік көлік дәлізін кеңейту мен жетілдіру. Саяси қарым-қатынастарымызға келетін болсақ, біздің екі елдің ортасындағы саяси диалогтарымыз, кездесулеріміз, жоғары деңгейдегі мемлекет басшылары деңгейіндегі кездесулеріміз тұрақты өтіп тұрады. Екі елдің арасында ешқандай шешілмеген, екі жақты қарым-қатынастарымызда даулы, шешілмеген, проблема туындайтын мәселелер жоқ. Әрине, өмір болғаннан кейін күнделікті жұмыс барысында түрлі жеке тұлғалардың, жеке компаниялардың мүдделеріне байланысты кейбір мәселелер тұруы мүмкін, бірақ оның бәрі біз дипломаттар белгіленген екі жақта достық қарым-қатынастар негізінде уақытында екі жаққа да тиімді шешуге тырысып келе жатырмыз. Қазақстанда, Әзербайжанда мынау жаңа Қытайдың бір белбеу, бір сауда жолы деген үлкен мемлекет халықаралық жобасы бар. Осы жобаға қатысты Қазақстанда
Азербайджан да транзиттік мемлекет болып саналады. Біздің территориямыз арқылы Азербайджан, Каспий теңізі арқылы, Азербайджанның территориясы арқылы көптеген заттар, жолаушы тасымалданау, мұнай газ секторының тасымалдануы күтіліп отыр. Біздің халықаралық, оның ішінде қазақстандық, азербайджандық сарапшылардың, экономистердің болжауынша алдағы 2-3 жылдың ішінде, яғни 2020 жылға дейін Қытай мемлекетінен осы Еуропаға мынау солтүстіктегі маршрут, Ресей арқылы өтетін және Транскавказ маршруты, осы Қызар теңізі, Каспий теңізі арқылы Азербайджан өтетін, Азербайджан арқылы өтетін маршруттармен тасымалданатын жүктердің көлемі 3-5 есеге дейін өседі деп жоспарланып отыр. Бұл дегеніңіз өте үлкен бір жағынан сынақ, бір жағынан мүмкіндік бізге. Каспийді Қазақстанның Кавказ, Қара теңіз бен Еуропаға шығуының транспорттық күре тамыры ретінде қолдану Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы маңызды пункттердің бірі ретінде анықталған. Жаһандық бағыттардың біріне айналған көліктік логистикалық инфрақұрылым тауар айналымының қарқынына оң ықпал етті. Каспийское море очень важный объединяющий фактор для наших стран, мы считаем так. Потому что его экономический потенциал. Каспий теңізі біздің елдерімізді біріктіруші фактор. Өйткені оның биоресурстары, экономикалық әл-ауқаты мен географиялық орналасуы күллі өңір үшін маңызды. Мы считаем, что конвенция подписана 12 августа именно в городе Актау. Ақтау қаласында тамыздың 12-сінде қол қойылған конвенция күллі өңір мен жалпы әлем үшін маңызды мәнге ие. Бұл конвенция ойын ережелерін халықаралық құқық негізінде анықтап, Каспий теңізінің қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, екі жақты ынтымаққа жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұл Каспий өңірі елдері арасында экономикалық байланыстардың, туризмнің, транспорттың және логистиканың дамуына қосымша серпін береді. Даст новый импульс развития двусторонних отношений как Казахстаном, так и всеми прикаспийскими государствами. Құрық портынан бүкіл жүктеріміз жаңағы сухогруз дейді, басқа да заттарымызды, мұнай, газ өнімдерін мысалы, сұйытылған газды осы жаққа тарту мүмкіндіктері бар. Сонымен бірге осы жақында біздің екі елдің энергетика министрліктері министрлердің орынбасары деңгейінде кездесу өткізіп, біз қазір нақты түрде бұларға 400 мегаватт тұратын біздің батыс өңіріміздегі артық электр қуатын тасымалдау мүмкіндігін қарастырып жатырмыз. Сонымен бірге мазут деген болады біздің Қазақстанның табиғи жағдайында октябрь айынан кейін мазутты біз пайдаланылмаймыз. Мазут шығаратын заводтарымыз жұмысы азаяды. А бұлардың табиғат жағдайы қысқы уақытта жұмыс істей беруге мүмкіндік береді. Сондықтан мазутты да біз осы жаққа экспорттау мәселесін ойлап жатырмыз. Біз тек қана шикізат өнімдерін емес, енді дайын өнімдерді шығаруымыз керек. Оның ішінде не бар? Қазақстанның құс етін мысалы шығаруға болады. Қазақстанның рахат деген конфет шығаратын фабриканы білесіздер Алматыдағы. Қарағандыдағы бізде конфет шығаратын фабрикаларды білесіздер. Соның дайын өнімдерін, конфет өнімдерін, кондитерлік өнімдерді осы жаққа шығару керек. Қазақстанның өте сапалы, таза балы бар мысалы. Алматы облысында, Шығыс Қазақстан облысында мысалы керемет біздің балымыз бар, соны шығаруға неге болмасқа? Болмаса жаңағы түйенің үстінен жасалған біздің шұбат, біз жайлап-жайлап оны да көріп жатырмыз. Оны да шығару мүмкіндіктері бар. Міне осындай, енді әрине Әзербайжанның территориясы ықшам, және бұлар отырықшылдыққа, сауда-саттыққа ұзақ жылдардан бері, жүздеген жылдар бойы осы жерде әптен үйренген. Бұлардың әлгі орысша айтқанда бизнес ниша дейді ғой. Соның оған кіру жеңіл нәрсе емес. Бірақ дегенімен біздің алғашқы қарлығаштарымыз, жаңағы алғашқы фирмаларымыз, компанияларымыз келе бастады. Экономикалардың бірін-бірі толықтыруы бұл саясаттың жемісі. Алдымен мемлекет басшыларының ерік-жігері мен шешімдері. Сосын дипломаттар арасындағы келіссөздер басты рөл атқарады. Қазақстан мен Әзербайжан арасында бәсекелестік емес, әлгері жылжуды үдетуші, тек өзара мүдделер ғана бар. Дәлел ретінде нақты мысалдарды келтірейік. 2014 жылы Әзербайжан темір жолдары ескірген паркті жаңартуды қолға алды. Бірнеше жылдан кейін Локомотив Қазақстандық кәсіпорындар арнайы тапсырыспен дайындалды. Жалпы алғанда Әзербайжан темір жолдарының қажеттілігін толықтай қамтамасыз ететін 50 электровоз салынады.
көршілес мемлекет Баку, Тбилиси, Карс халықаралық қатынауында жүк тасымалын жүзеге асыру үшін 40 локомотив алады. Азербайджан, я скажу таким образом, что на сегодняшний день в Кавказском регионе он превратился в транспортно-логистический, полноценный транспортно-логистический хаб. Азербайджан бүгінде Кавказ өңірінде толыққанды көлік-логистикалық хабына айналды. Олар көлік инфрақұрылымы мен логистиканың дамуына көп қаржы бөледі. Бүгінде солтүстік, оңтүстік және батыс, шығыс, темір жол, автокөлік дәліздерін қалыптастырады. Бізде ақпараттық тақырыпта интеграция, яғни ақпарат алмасу бар. Мысалы, біз операциялық жүйелерімізді біріктіру арқылы Лян Юнган портынан шыққан жүктің Қорғас Алтынкөл станциясы арқылы өтуіне қол жеткіздік. По обмену информации, предварительно обмен информацией, например, стартуя груз с порта Лян Юнган, синтегрировав наши операционные системы, мы... Ол Алтынкөл станциясына жеткен кезде Алят портындағылар қандай жүк, қанша вагон екенін және осы жүктерді тиеу, түсіруді қалай жоспарлауға жеттігін біліп отырады. Ол біздің трансқұрлықтық тасымалды жылдамдатады. Уже в порту Алят они знают, какой груз, количество вагонов и как планировать погрузку-разгрузку данных грузов. И это очень убыстряет и облегчает нашу трансконтинентальную перевозку. Өз кезегінде Әзербайжан кеме құрастыру индустриясын дамытып келеді. Танкерлер мен кемелердің қалай жасалатынын көру үшін біздер Баку кеме құрастыру зауытын аттандық. Әзербайжанның теңіз флоты 270 кемеден тұрады. Және Каспийдегі жүк тасымалдауды ұйымдастыруда маңызды рөл атқарады. Кеме құрастыру индустриясының Әзербайжан экономикасының жаңа саласы болғанына қарамастан, теңіз жүк тасымалын көбейту жас сауыттың өндірістік қуатын арттыруға үлесі зор. За эти прошлые 5 лет уже успели работать с казахстанскими компаниями и довольно успешно, то есть и по нашим оценкам. 5 жылда біз Қазақстанмен табысты түрде жұмыс істедік. Бағалауымызша Қазақстан, Әзербайжан тәрізді мұнай мен газға бай ел. Сіздің елге де бізге қажетті кемелер керек. Олар танкерлер, паромдар, тереңде зерттеулер жүргізуге және бұрғылауға мүмкіндік беретін офшорлық кемелер. Которые дают возможность провести глубоководные исследования и бурения и другие вспомогательные сервисы. На данный момент... Қазіргі уақытта біздер қазақстандық кемелерді ауқымды жөндеуден өткізіп жатырмыз. Әзірге жаңалары құрастырылған жоқ. Дегенмен бұл мәселе бойынша белсенді түрде келіссөз жүріп жатыр. Новой стройки не было, но ведутся активные переговоры по этому вопросу. Күн шуақты Әзербайжанға сапарымыз әрі қарай жалғасады. Келесі бағдарламадан білетіндеріңіз. Әзербайжанға Каспий теңізі жағалауындағы тағы бір теңіз порты не үшін қажет? The more we grow, сіздер өскен сайын біздер де өсеміз. Сол сияқты біздердің өсуіміз сіздерге де тиімді. Бұл екі тарапқа да ұтылмайтын жағдай жасайды. Баку астық терминалында неше тонна астық өңделеді және неліктен Әзербайжан әйелдері нан пісіруге тек Қазақстан онын пайдаланады? В Азербайджане хлеб, как говорится, Әзербайжанда нан қасиетті тағам саналады. Оны үстелге алдымен әкеліп, бірінші болып әкетеді. Неліктен белгілі журналист Аида Эйвазова Нұрсұлтан Назарбаевтың кітабын Әзербайжан тіліне аударып жатыр. Мен өзімді бақытты адамын деп есептеймін. Астанада маған 2 марапат берілді. Оның біреуі Түрік академиясынан, екіншісінде Нұрсұлтан Назарбаевтың қолы қойылған. Түрік әлемінің ақсақалы Нұрсұлтан Назарбаевтан алдым. Шағын ғана отбасы кәсібінен Әзербайжан брендінің толықтай бір желісін қалай қалыптастыруға болады? Целью является то, чтобы сегодня было... Бүгінде отбасы кәсібін дамыту арқылы болашақта үлкен бір істі құруға мүмкіндік зор. Осы және өзге де көптеген қызықты жайттарды виза-фри бағдарламасынан тамашалаңыздар. Қапы қалмаңыз.